Негізі мен Дулат Ағаділ мен құрдасым, мен бір-екі ауыз сөз айтып жіберейін. Негізі мен Дулат Ағаділді өткенде шешесіне айтқан бір жыл ғана білем. Шын мәнінде санасам мен сол 6 ай ғана біледі екен. Бірақ енді кейде болады бір адамдарды көресің, өмір бақи көрген, білетін, танитын адам сияқты боласың да, сондай бір туыстық бір адамдардың жаны бір-біріне туыс болып тұрады. Міне сол Дулатпен шын мәнінде мен сондай өзімді сезіндім. Маған туыс сияқты, маған жақын сияқты, баяғыдан білетін сияқтымын. Соны бала күннен бірге жүрген адам сияқты сондай бір сезіндім мен. Енді Дулаттың ол өзінің кеңдігі, ол ешкімді осын жатырқаған жоқ, ешкімнен болсын ол шегінген жоқ, бәрін қабылдай берді. Бұны нетуге болмайды. Мысалы оған қарағанда мен адам таңдадым мысалы. Мынау белсенді, мынау күмәнді деген сияқты әңгімелерді мен айтатым, бірақ Дулат олай керек емес олай. Біз қазақтардың басын қосайық, бізге Назарбаевқа қарсы болса болды деп солай деп айтатым. Енді мен айтам, мен мысалы мына жерде өзіміздің арамызда айтып отырмын. Негіз Дулатқа батырымызға біз батыр атақты берейік. Дулат батыр. Ал енді бұл қазіргі мысалға біздің қазіргі билікте ең үлкен атақ ол қаһарман ғой, халық қаһарманы. Ал қаһар деген сөз, былайша айтқанда ол ашу деген сияқты бір ғана мінездік білдіретін сөз ол. Қаһар деген қаһарлы, ақылды, ашулы деген сияқты мысалға бір-ақ қана мінезді білдіреді. Ал енді батыр деген сөз ол бүкіл адамның бойындағы асыл қасиеттердің комплексі. Ол жерде батыр міндетті түрде ақылды болу керек, ол халықты бастайтын адам. Ол жол таба білу керек. Ол үшін қара күштің иесі болу жеткіліксіз. Ол жерде ол әрі ақылды болу керек, әрі батыл ержүрек болу керек, әрі мысалы кеңпейіл, мейірімді, халқын сүйетін адам болу керек. Міне батыр деген сол. Біздің тарихымызды жадымыздан өшірудің бір әдісі бұл осы батыр деген сөзді бізден алып кетіп, мысалы оны ұмыттыруға тырысуы, мысалы биліктің. Бұның артында да саяси астар жатыр. Енді қараңыздар, халық бірақ өзінің қазір ешбір адам мысалы қаһарман деген сөзді қолданбайды. Қазақтарды қарасаңыз бәрі батыр деген сөзді қолданады. Өйткені ол сонау бабаларымыздан біздің қанымызға, жанымызға, сүйегімізге сіңіп кеткен сөз. Сондықтан тәуелсіздік, біз мынау биліктен құтылып тәуелсіздікті алғаннан кейінгі алғашқы біздің осы батырымыз ол Дулат Ағаділ. Дулат Ағаділдің мынау қазір біз фонд аштық, оны мүмкін болса Дулат Ағаділ батыр деген сөзді қоса айту керек мысалы. Өйткені ол шынымен батыр болды. Ол шынымен батырлық жасап кетті. Осы менің айтарым. Енді осыған арман қарай Қайрат аға өзіңіз бастап беріңіз. Бір-екі білебізіңізді білдірсеңіз. Жаңағы қалай таныстық десек, 5 нәресте жанып кеткен кезде біз соның несіне бардық, жаназасына. Сол жерде Дулат түсіріп жүр екен видеоға. Жаңағы Дулатпен қалай таныстық десек, біз 5 нәресте жанып кеткенде былтыр ақпан айының 5-інде. Жоқ, айта берсін, мен түсіріп жатырмын жақта. 5 нәресте жанып кеткен кезде соның жаназасына бардық біз. Сол жерде Дулат бауырымыз жаңағы видеоға телефонмен түсіріп жүр екен. Содан жаңағы имамдардың арасынан, полицияның арасынан адамдар келіп айтты, сен мына жер қаза ғой, сен түсірме деп. Содан мен бүйтіп қарадым, жаңағы өзім Фейсбуктан бірден көріп жүрдім, Дулат екен. Барып амандастым, осындай үстіне мен атым Қайрат. Содан кейін Дулат көңіл бөлді да маған, аналардың сөзін керек қылмайды, көңіл бөліп, телефонын сөндіріп, менімен құшақтасып амандасты. Содан кейін мынау дұрыс па деп сұрадым мен. Түсірген дұрыс па, сол айттым. Негізі мынау қаза болмайды. Жаңағы ненің қаза болып жатқан үйдің іші рұқсат бермесе болмайды. А негізі ол естелік болып жатқан жағдай, сондықтан түсірген дұрыс шығар деп едім. Соны қолдап өзі ары қарай жүріп кетті жаңағы. Содан кейін артынан еріп толық танысып, сол жерде туғандай болып кеттік. Содан осы бүгінгі күнге дейін бірге жүрдік қой енді. Ербол, өзің. Ал Ербол, бір ойыңды айтып. 2018-де басынан бастап кетейін. Бүгінгі жиналатын себебіміз негізі 25-і Дулаттың қайтқан күніне бір ай болады деп соны кездесеміз деп ойлағанбыз, бірақ бүгін 18-і ертең қалай жабылады дегенсіз сол бүгін кездесіп қалып, карантин қалай жабылып, соны кездесе алмай қалдыңыз ба деп. Міне Дулатты еске алу кеші. Танысқан неміз біздің 2018-ден басталды. Екеуміз мен сол 22 мартта Шапағаттың алдында митинг кеші. Содан солда менің парақшамды көріп, немен переписка жасадық екеуміз.
сосын менің подросток қызым, мен айтамын ғой, мен блогермін деп. Соны айтсам, қызыма подросток, мен блогерімді көрдің ба, мен жазсам, ол маған ответ жазып тұрмын. А сен блогерлер ондай емес деп. Подростктар сондай блогер, вайнерлерге қызығады ғой. Оларға жауап бірдеңе жазады, мен комментарий, олар еш жауап бермейтін. А мен Дулатқа жазсам, Дулат маған да ответ жазып дейді, не істеп жатыр. Қызым қызықты, ол күшті екен блогер. Еще тем более ана ютубте неде постоянно ладно эфирде жүрді. Ол көріп отырады соның бәрін. Соны бір күні көп балалар аналар не істеп шулап менің не істегенде сол жерге звондап қалсам, үйге келші, ол вообще танымаймыз, ол кезде кездескен жоқпыз просто. Осы жерде сол суреті бар, не жатқан. Менің алдымда қызым отыр. Сол кезде бірінші үйге келген сол Дулаттың. Көп балалар Дулат гүл беретін кезде сол келіп осы жерде істеген сол уақыт. Сол бірінші үйде болды осы жерде. Үйде көріп кетті. Содан бері кеттік қой енді. Жаңағыда неге кеттік, Семей, Тараз, соның бәрі содан бастап кеттік бірге жүріп.